Ал Шымкенттегі жедел медициналық жәрдем станциясын шетелді компанияға сенімді басқаруға берді. Енді түрік компаниясы 5 жыл басқарып, сол уақыт ішінде 3,5 миллиард теңге инвестиция құяды. Сосын бұл медициналық мекеменің жұмысын әлемдік талапқа сай етіп, қайта құрып шығады. Келісімге сай шетелдік инвестор 74 дана жедел жәрдем көлігін сатып алуы тиіс. Ол орталықтандырылған байланыс жүйесіне қосылып тұратын болады. Дәрігер Жолай қолындағы планшет арқылы науқас туралы бар мәліметті емхананың базасынан біліп отырады. Бұл медициналық жәрдемді жылдамдатып, нақты ем жасауға мүмкіндік бермек. Қалада қосымша 14 бригада құрылады. Ежегодно мы обновляем автомобили. Біз жыл сайын көліктерімізді жаңалап тұрамыз. Дегенмен бүгінгі 60% ескірген. Ал жаңа жағдай біздің науқасқа жедел жетіп, жәрдемді тез көрсетуімізге мүмкіндік береді. Сонда біз негізгі міндетімізді мүлтіксіз атқаратын боламыз.